В отличие от еврейского Холокоста и украинского Голодомора, мы, граждане Республики Казахстан, еще не дали ни исторических, ни политических, ни экономических оценок голоду в казахской степи. В народе это время называют ашаршлык или зулматты жылдар. Баяғыда сүрілу керек еді, егемен қалған кезде. Көп апаларым жылап отырды. Әрбір затты өз атымен атау керек. Ақты ақ деп, қараң қара деп. Енді 2 миллион қазақ өлгесін, оны геноцид деп есептеймін. Білемін, қазақтың зұлматында біз әлемдік қауымдастыққа шығаруымыз керек, халықаралық деңгейге шығарып, бұны геноцид ретінде мойындату жұмысы біздің ең бір үлкен мақсатымыздың бірі болуы тиіс.